56 мың шақырым қашықтық әлемнің 39 мемлекеті. Бұл Қазақтың белгілі велосаяхатшысы Талғат Жұмабековтың 4 жылда жүріп өткен жолы. Жерлесіміз 2015 жылдан бері жер жиһанды велосипедпен аралап жүр. Мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, ел танып, жер көру. Бастысы ол әлемнің қай шаһарында барса да, туған жері Қазақстанды жарнамалап жүреді. Мәскеудегі қазақ диаспорасымен және жергілікті жұртпен арнайы кездескен велосаяхатшы өзінің осы сапарлары жайлы әңгімелеп, ол туралы түсірілген шағын бейне роликтерін көрсетті. Еуропа, Азия және Африканың біраз жерін шарлаған Талғат Жұмабеков алдағы уақытта әлемнің өзге де құрлықтарына барып, велосаяхат туралы «Distance» деп аталатын деректі фильм түсірмекші. Раньше путешествовал один или? Бұрындары мен өз саяхатыма қатты мән бермейтінмін, көбінесе жалғыз жүрдім. Енді өзім жайлы өзімнің сапарларым туралы фильм түсіргелі отырмын. Яғни жаныма режиссер алып, велосипедпен оңтүстік және солтүстік Американы аралаймыз, және оның барлығын таспаға түсіріп отырамыз. Сол арқылы велосаяхаттың қызығы мен шыжығын шынайы түрде көрсетуге тырысамыз. Бәлкім ол туындыны кейін кинофестивальге жіберерміз. Бастысы, бұл қарапайым халыққа қызық болады деп ойлаймын.